Достар, біз видео. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен Аслан. Достар, біз үйімізді таба алмадық, сол үшін біз нубик құсап балшықтан үй соғайын деп жатырмыз. Және де достар, мен яркасы бар үлкейтіп алдым. Өйткені мынандай қылдырып алдым, ортасын көрсеңіздер. Ойнамаған бір түрлі болып жатыр, бірақ өте күштік та, өте күштік. Енді бізге былай, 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 и былай, ей. Керек, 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 керек. Достар, видео қызық болып жатса, хэштег Аслан түсір деп қойсаңыздар да болады. Или лайк басыңыздар, достар, коммент жазыңыздар. Так та біз простой емеспіз. Деп отыра біз мынандай үйімізді, шіріп кеткен үйімізді жайғастырамыз. Бұларды біз енді мына жерге, мына жерге, мына жерге, мына жерге, тоже мына жерге, мына жерге. Мына жерге, мына жерге, мына жерге. О! Енді бізге үшеуі қажет. Әлі түн болған жоқ дейді. Достар, видео қызықты. Көре берсеңіздер, өте қызықты болып кетеді. Төрт ә? Енді бұдан кейін бізге мынаны алып, туй бір. Туй бір. Оның бәрін бүйту керек еді. Керек. Блин, оның бәрін бүйту керек еді. Ой, блин, 25 теңге алу керек еді. Алу керек еді. Алу керек еді, иә. Блин, 25 теңге алу керек еді. О! Достар, мен үйімді өте күшті қалап қойдым. Енді ана ешек бастар келсе, мен дайын. Крипер дейтін ешек бастар келсе, үйім дайын отырады. Coming our way, coming our way, лару, лару, лару. Достар, чекинг обновлениялар. Жаңадан түсіретін ой бар менде. Мынау мен. Ей, кетші. Үй. Менен өте әдемі. Сосын мен аларды тастаймын. жасап аламыз. Сундуктың ішіне мынаны салып қоямыз. Шфакелдер. Эй, лови аптечку. Половина. Половина. Хай, мы танцуем до утра. Чё за бардак? Уже, достар, уже 5 минуттық видео болды. 3-тен бұны аламыз да. Сундуктың ішіне салып қоя салайық, артық етпейді. Жиырма, достар. Половина. Половина. Достар, мен мына нелерді сала берейін уже. О, алма. Достар, мен сөйлемей қалып жатсам, сіздермен өйткені мен кәдімгідей жатырмын. Отырып бір ойнасаң болады. Қайта-қайта сөйлей бересің. Жатып бір сағат 2 болып қалғандай. Иә, 2-ден 8-ге кетіп жатыр деймін. Үй салуға өте көп нелер жинаймыз. Анау шіріп жатыр, достар. Ойбай басым. 19 жинаған. Мынау неге түсіп болып жатыр десем, мынандай болып жатыр екен ол. О, алма. Тағы да алма. О, жақсы болды. Алтын, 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 алтын. Алтын. 8 штук керек алтын. 1.64 жасадық. Дене береміз біз. Екінші 64 істей алмасақ біз әйтпесе. Нұрлан Қаламовтың видеоларын көріп отырсыздар деген сенімде. Достар, вообще болған шығар. Достар, полнан бастаймыз. Не болса да біз қазақпыз ғой. Қанда бар. Ең бірінші полдан бастау. Достар, әлі үйрене алмай жатырмын. Егер достар мен 1000 немесе 100 подписчикке жететін болсам, арман жоқ. Арман жоқ тек. Мысалы сіздерде. Аффирмация, бифирмация. Ешектің ғана жануары өл, ешек өл. Замок сияқты болып кетті, достар, үйім. Міне блоктарды өзім алайын ба өзім? Пара жоқ одан. По идее, достар, түн болды, почти түн болып қалды. Бізге жатуымыз керек. Skyblock бір нәрсе дегендерді. Ей, ей. Ойбай, қанша өліп қала жаздадық. Ой, бір жабыла салшы. Дing лайт, дing, дing, дing. Үйімнен өз үйімнен жер берейік. Жер деген дубной дверь алайық. Келесі достар, келесіде Рауан деген баламен бірге түсіретін боламыз. Достар, бітті. Бізге енді өзімнің үйімді ұмыттым. Достар, қош айтсам, сау болыңыздар. Келесіде үйімізді табуға ұмтыламыз. Сау болыңыздар.